Нигерияда екі бірдей жойқын жарылыс болды. Дүмпулер Кадуна мен Абуджи қалаларындағы Зиздей редакциялар жанында тіркелді. Лаңкестіктен 6 адам қаза тауып, тағы бірнешеуі жараланды. Зардап шеккендер дереу ауруханаларға жайғастырылған. Халықаралық агенттіктердің хабарлауынша, бұл оқиғаның екеуіне де жанкештілер ғимаратқа кіріп бомбаны іске қосқан. Тәртіп сақшыларының болжамына қарағанда, терактілерді ұйымдастырған Боко Харам экстремистік тобы тергеу амалдары жүріп жатыр.